Осыдан тура бір сағат бұрын, яғни елімізде таңғы сағат 8:00-ден бастап төтенше жағдай енгізілді. Азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау мақсатындағы шара 15 сәуірге дейін жалғасады. Бұл аралықта республика бойынша белгілі бір тәртіп орнап, бірқатар шектеулер қойылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңа COVID-19 коронавирусын пандемия деп жариялауына байланысты қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Мемлекет басшысы төтенше жағдай кезеңінде нақты шараларға қатысты тапсырма беріп, уақытша шектеулер енгізді. Атап айтқанда, қоғамдық тәртіптің сақталуы аса маңызды мемлекеттік және стратегиялық, ерекше режимдік және ерекше қорғалатын объектілердің, сондай-ақ халықтың тыныс-тіршілігі және көлік қызметінің жұмыс істеуін қамтамасыз ететін объектілердің күзетілуі күшейтілсін. Ірі сауда объектілерінің жұмыс істеуіне шектеу қойылсын. Сауда ойын-сауық орталықтарының, кинотеатрлардың, театрлардың, көрмелердің және адамдар көп жиналатын басқа да объектілердің қызметін тоқтата тұрсын. Бұдан бөлек ойын-сауық, спорттық және басқа да бұқаралық іс-шаралар тоқтатылды. Сондай-ақ отбасылық және салт-дәстүр мерекелерін өткізуге тыйым салынды. Тағы ел аумағында көліктің барлық түрлерімен кіруге әрі шығуға шектеу белгіленді. Төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету үшін Қазақстан Республикасының үкіметі резервінен қажетті қаражаттарды бөлсін. Медициналық тексеруден және емделуден, карантиндік режимді сақтаудан бас тартатын, эпидемиологиялық жағдайды айқындау үшін маңызы бар деректерді жасыратын адамдарға бақылау, сондай-ақ аталған адамдардың жауаптылығының шаралары күшейтілсін. Орталық және жергілікті мемлекеттік органдармен бірлесіп Қазақстан Республикасының аумағында COVID-19 коронавирусының таралуын болдырмау мақсатында осы жарлықты іске асыру жөнінде өзге де шараларды қабылдасын. Карантин енгізіліп, санитариялық эпидемияға қарсы ауқымды іс-шараларды атқару Қорғаныс министрлігі мен ішкі істер органдары және басқа да денсаулық сақтау саласындағы қызметті жүзеге асыратын құрылымдық бөлімшелеріне жүктелді. Атап өту керек, бұл әлеуметтік сипаттағы төтенше жағдай емес, бұл табиғи және техногендік сипатта. Сондықтан комендатура енгізілмейді. Бірақ төтенше жағдай тәртібін бұзғандар жазаға тартылады. Жоғарыдағы шектеу тізімін елемегендерге 10 айлық есептік көрсеткіш негізінде ескерту немесе 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынады. Егер режимді сақтамау салдары ауыр болса, қылмыстық жауапкершілік көзделген. Бұл аралықта жиындар мен митингтерге де тыйым салынады. Нысаналы ғыл ұлттық арна.